Бүгін біз Түркістанға жолға шықтық. Өмірімізде бірінші рет Түркістанды көрейін деп жатырмыз, қыздар. Алланың құдіреті шексіз аға, қандай әдемі көріністер, табиғатты қалай әдемі қылып, тауларды қалай жаратқан деймді. Керемет жерлердің барлығын түсіріп алдым сурет видеоға. Сонымен бізді Түркістан осылай қош келдіңіздер, ханымдар мен мырзалар деп бізді осылай қарсы алды. Ал балалардың жағдайы осы, үшеуі үш жақта шашылып ұйықтап жатыр ғой, кішкентай оянып алған. Түркістанның ішіне кірдік, барлығы жаңадан соғылып жатқан үйлер, енді әдемі жер екен, бірінші рет көріп тұрғаннан кейін таң қалып жатырмыз ғой. Жердің барлығы жап-жасыл. Енді біз кешкі Түркістанды, Венецияны көру үшін бірінші демалып алуымыз керек, себебі жолдан шаршап келдік, бір жерге тұрақталуымыз керек қой. Сөйтіп квартира іздеп, осы квартираны тауып алдық, қыздар бір күнге жалдадық. Ішінде барлығы бар екен, кухнясы, чайник, холодильник, одан мына жерінде ваннасы бар, жаңағыдай кір машинка, автомат. Енді барлық условияны жасап қойыпты, 3 бөлмені жалдадық. Біз ең бірінші осы спальняды алып алдық, бала-шағаның барлығын осы залға жатқызамыз дедік. Кондиционер, барлығы енді условияны жасап қойдық. Барлығымыз душқа бір шайынып алдық та, әдемілеп киініп, боянып, Түркістанның кешкі әдемі жерлерін көруге шығып кетті. Қыздар, менімен бірге болыңыздар. Бүгін сіздерге Түркістанның керемет жерлерін көрсететін боламыз. Осында электромопед жалдадық. Өте ыңғайлы екен, 6 адамдық 5 минуттың ішінде бізді осы Венецияға жеткізіп тастады. Біз енді бірінші рет көргеннен кейін аузымыз ашылып, жан-жақтарын барлығын суретке, видеоға түсіріп жатырмыз. Көп адамдар негізі кешкісін шығады екен бұл жерге ше. Кешкі көрініс өте әдемі, керемет көрінеді екен. Енді сөз жоқ қой, қыздар, айта алмаймын. Себебі күндіз ешқандай адам болмайды, күн ыстық болғандықтан. Мына жерде енді жастар да бар, барлығы жаңа отбасымен келіп жатқан, жан-жақтан келіп жатқан туристер да бар екен ше. Мына жерде сестренкам айтады, ғана қыз жібектің билегенін көргім келеді деп ше, басталып кетпесін деп соған асық келдік қой. Біз келген кезде енді басталып жатыр екен. Қараңыздар, осындай қайықпен жүзіп отырып билейді екен үстінде. Осы жердің арнайы ұл-қыздары осылай барлығы қазақи этностильде киініп алып, өздерінің шоуларын атқарып шығады екен. Бар жоғы бір жарты сағатқа ғана жалғасады екен. Соның өзіне біз үлгермей қаламыз ба деп уайымдап келеміз. Қараңыздар, шына қыз жібектің қалай әдемі билеп жатқанын. Осыған асықтық қой біз. Негізі бұл шоу 1 сағат қана жалғасады екен. Яғни 9-да басталып, 10-да бітіп қалады. Біз деген 9-дан 15-20 минут өткен кезде бірақ келгенбіз ғой. Сонымен үлгердік. Мына жерде әртүрлі түсті фонтандар, одан кейін шығады екен. Соның барлығын мына жерде өзім видеоға түсіріп жатырмын. Қараңыздар, от шыққанда барлығымыз о деп айғайлап жатырмыз ғой, ондайды көрмегенбіз. Мен мынандай магазиндер бар екен, енді бутиктер. Бұл жерде енді не жоқ десеңіздер, қыздар. Адамнан басқасын барлығы сатылады. Моншақтар, этностильдегі неке тақиялар, сумкалар. Балаларда енді кішкентаймен жүргеннен кейін әжетханаға барам, анда барам, мында барам деп мына жерде видеоға түсіп үлгеріп жатырмыз ғой. Сонымен қызым Тамирис нашарды алғызбай қоймады ғой. Бағана негізі көрген кезде кіреберісте алмай кеткем, қош қымбат 1500 теңге деп ше, төбі айналып келгенде сол қыздан алдым ғой барып. Мында енді өзіміздің электромобилімізді күтіп тұрмыз. Қараңыздар, мына жерде 80 жастағы апамыздың өзі Венецияны көруге келген ғой. Немересі алып кетті, немересі соткамен әлек болып жатыр ғой. Бұл жерде негізі 26 объект бар екен. Сол объекттің барлығын бар жоғы 20-25 минуттың ішінде аралап шығуымыз керек екен да. Ал егер 1 сағатқа жаңағыдай аламын, аралаймын, сурет, видеоға түсемін десеңіздер, 15 000 теңге тұрады екен. Енді біз 25 минут бізге жетеді деп осыны жалдадық, 6 000 теңге. Алдымыздан бір кісіні мұжып кете жаздық қой, сотқа шұқып келе жатыр ғой. Бізді алып жүрген қыз барлық жерлермен таныстырып жатыр да. Ал мына жерде 1001 шам дейді, яғни ішінде 10 000-нан астам гүлдер отырғызылған екен. Ал мына фонтан, музыкальный фонтан деп атайды екен, биіктігі 7 метрге дейін көтеріледі екен. Осы жерден қызыма сотканы ұстатып қойып, бізді түсіріп жүр деп қызыма беріп қойдым. Мына біз өтіп жатқан жерде фонтандар қазір тоқтап тұр. Біз қалай өттік, резко фонтандар қосылды ғой. Әйтпесе біз кішкене тағы да былжырап жүргенімізде уже үстіміздің барлығы су болады екен. Мына жерде как всегда Тамирис концертін қойып, жылап, айғайлап, шыңғырып жатыр. Суретке, видеоға түсіп алдық барлығымыз, сестренкам отбасымен, біз отбасымызбен. Ары қарай жолдасым екеуміз кішкене бір TikTokқа, Instagramға бір контент болсын деп екеуміз видео түсірдік. Судың ішінде өйтіп өзімше болып келе жатсам, күйеуім тез болса үстің су болады деп тартып кетсе боламын. Сонымен мына жерде осындай чайник бар екен, су құйылып жатқан әдемі көрініс. Ал мына жерде қыз бізге түсіндіріп жатыр ғой барлығын. Рәміздеріміз тұрған резиденция, болашақ колледж, Евразия және ясы қонақ үйлерін көріп тұрсыздар. Мына алдыларыңызда Түркістан деген жазудың алды просто қызыл ступенька. Сол ступеньканың алдына үлкен LED экран көріп тұрсыздар. Ол студенттерге летний бесплатный кинотеатр, ашық аспан алаңында. Негізі қожақ мектеп сайтының 5 қақпасы бар. Мына оң жақтарыңызда негізі шет бойынша ең соңғы қақпа.
Енді мына қыз бізге барлық жерлерде, яғни 26 объекттің барлығын енді таныстырып жатыр ғой. Оның бірі есімізде қалған, бірі есімізде жоқ, ұмытып қалып жатыр ғой. Енді жолдан келгеннен кейін шаршап. Сол енді Қожа Ахмет Яссауидің 5 қақпасы бар екен. Соның Дарбаза деген қақпасын таныстырып, бізге түсіндіріп жатыр да. Біз аузымыз ашылып, қандай керемет, әдемі жерлер бар екен ғой өзіміздің Қазақстанымызда. Барлығы өзімізден екен ғой, ешқайда шықпаймыз. Сондықтан Қазақстанда қандай жерлер бар екенін да білмейміз ғой. Мына жер енді керемет қой, Дубайдан да артық десем болады қыз. Жан-жақтың барлығын таныстырып жатыр. Мына сол бетімізде этногородок екен. Одан кейінгі жерлерде колледждер, қаншама демалыс орындары, қонақ үйлер, әдемі жаңа кинотеатрлар, осының барлығын айтып жатыр. Және де Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі, яғни мешітті көрсетіп жатыр да. Бұл жаққа енді түнде баруға болмайды, жабық болады екен. Мешіт кешкі сағат 7-ге дейін ғана істейді екен. Мейлінше күндіз барғандарыңыз дұрыс деп енді бізге кеңес беріп жатыр да. Осы 26 объекттің енді бірі есімде қалды, бірі есімде шығып жатыр ғой. Енді барлығын жаттап алуға енді мүмкіндік жоқ та мына жерде. Енді бір жарты сағаттың ішінде барлығын жаттап алмайсың ғой. Сонымен мына жерге алып келді, яғни Түркістан алақандағыдай көрінеді. Лестницасы ұзақ екен, бала-шағамен улап-шулап жетіп, жан-жағына суретке, видеоға түсіп алдық. Енді бірең-сараң адамдар жүр екен. Шынымен де, расымен де қыздар алақандағыдай көрінеді екен. Сөйтіп өзімізде сурет, видеоға түсіріп мәз болып жүрсек, жаңбыр құйып кетсе бола ма, ойбай деп электромопедімізге жүгіріп жетіп, осы жер Бауырдақ деген кафеге алып келді. Біз негізі обедті де ішкен жоқпыз, ужинды да ішпедік. Кешкі сағат 12 болған ғой, осы кафе негізі таңға шейін істейді екен. Сөйтіп келіп өзімізге тамақтар заказ берді. Мен өзіме нарын заказ бердім, сорпасымен осылай бөлек қылып алып келеді екен. Мохито алдырттық балаларға. Балалар енді тамақ жемейді ғой, бірінші очередь мороженое деп, сонымен мороженені алып бердік. Манты заказ бердік. Айсу болса ащы раменді алып алған ғой, оны мен жегенде жоқ. Сестренкам өзінің бала-шағаларына анау-мынау алып берді тамақтарын. Сөйтіп күштеп тұрып жеп алдық. Мына жерде сүйек асатты жолдасым. Қараңыздар, ішіндегі майды қатты жақсы көремін ғой мен, сондықтан маған беріп жатыр. Осылай қарнымызды тойдырып алып, 1 сағаттың ішінде Венецияны аралап шықтық қой. Енді ертең түркістандық мешітке барамыз.